мемлекет басшысы еліміздің саяси өмірінде өте маңызы зор мәселені көтеріп отыр. Ол ата заңымыздың 33 бабына өзгерістер мен толықтырулар енейін деп отыр. Халық өзінің ой-пікірін білдіруге мүмкіндік алып отыр. Бұл референдумда мені өте қолдайтын конституциялық сот жүйесінің пайда болуы. Бұл бұрынғы конституциялық кеңестің орнына келетін орган. Сондықтан бұрын конституциялық кеңесте тек қана үкімет басшылары, мәжіліс, сенат депутаттары, сол басшылар ғана өздерінің пікірін айтып, өздерінің құқығын қолдайтын болса, енді конституциялық сот жүйесінде конституциялық өзінің құқығы бұзылған әрбір қазақстандық соған өзінің тілек ойын білдіре алады.